Әдемі елкамен, короче, новоселье два в одном. Тәтті шайға келіп қалдық. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар? Қош келдіңдер, брат. Келдік, қонаққа келдік. Міне, келінжан. Ойбу, міне. Қазір бізге шай құяды. Шайдың ішіне кесеге бір нәрсе, кесеге бір нәрсе саламыз, е? Көреміз енді. Иә. Міне, Аяна бар, мына жақта Дана бар. Ақерке. И кім? Сестренка да? Кенжесі ма? Енжікай ағамның қызы. Адам жиналайын деп тұр. И бәрінің қымыз ішетінін білген ғой деймін. Жібек анадан алдыртты. Кәдімгідей. Қымыз ашик ал. Айбай. Қалай? Әдемі болып тұр ғой. Әдемі ма? Кәне, Айбек, олай бір. До деген тұр ғой анау онда. Қазір қымызға масайып, мафия ойнаймыз. Біткен соң. Ойнаймыз, ойнаймыз. Қонақтарымыз келді. Мына жігіттер келіп жатыр. Кім айтса да, ол қатты айтты. Иә? Жақсы айтқан. Жақсы айтқан. Сүртіп алыңдар осыны. Келіннің шайын көреміз. Әне, әне кетті. Міне кетті. Десять туда, 10 сюда келді. Мама, көбірек келіп тұр да. Шақырсам болды ғой. Е, қазір келе ме? Ақерке, Ақерке. Келін шай. Мен мантыға 20 мың саламын деп ше. Не түсіріп жатрсың? Не, не? Короче. Мен емес. Жоспар болады, короче. 27 адам ба? Менің ойымша, 27 шықпайды ғой. бұл жерде дельфин, бұл жерде Дельфин кім, айтшы? Еңлік дельфин сияқты. Еңлік дельфинсің ба? Сен? Дельфин. Дельфинсің ба? Ой, Белла. Бэч. Жоқ, негізі жақсы ұстайтын ғой. Кешелі бері менікі ұстамай қалды, білмеймін. Туй, Белла. Аузыма салдың ба? О, не деген аппетитно жеу мынау. Ой, рахмет. Қалжың. Сенің түрің өтеді, жоқ? Жерде Айбек сияқты. Қай Айбек? Қай Айбек? Қай Айбек? Мен емес. Айбек. Айбек, давай. Менің ойымша. Мен айтшы. Бота Аяна. Ой, не деген керемет. Одан кейін мен Әне, әне кетті. Міне кетті. 10 туда, 10 сюда келді. Мама, көбірек келіп тұр да. Шақырсам болды ғой. Е, қазір келе ме? Ақерке, Ақерке. Келін шай. Мен мантыға 20 мың саламын деп ше. Не түсіріп жатрсың? Не, не? Как, жіберейін. Шай мынау. Ана түсінбей қалдым ғой. Айбек, мә, Айбек. Міне, мына жақта тұрып жатыр. Жақында. Всем привет, ребята, қалайсыздар? Бүгін Эдуардларға келдік. Міне, Эдуард дайындалып жүр. Күшті дастархан дайындап қойыпты. Вот красота нереальная. Мыналардың өзі что стоит. Вот. Вот такая красота. Міне, самсалар әлі пісіп жатыр, пісіп жатыр бұл қыздың. Вот красота, в общем. Сол басқаларын күтіп жатыр. Еще здесь какая красивая елка. Вот так вот. Ура! Белла. Айтыңызшы, Сержан видео түсірді. Сержанға да жұқтырдық сөзімізді құру. Любой жерде қолдана бересің. Иә. Отырасың да, мысалға. Белла, не істеп отырсың? Боқтамайсың да зато, иә? Біз келін жайдамыз. Адамдар тамақ ішіп отыр. Тамақ ішпегенде біз мафия ойнауға күтіп отырмыз. Так, біздегі состав міне: Данияр, Кетті, бастады. Ержігіт аға, Ернар, Айбек, Эдош, Ерасыл, Дана, Ділбар, Айбек, мына тығылып отырған Серхан бар, сосын Еңлік бар, сосын мен. Мафия ойнауға дайындалып. Білгенде. Күтпеген жерден бір қонақ келіп қалды, достар. Біраз уақыттан бері осы жаңалықпен сіздермен бөліскім келіп жүрген еді. Енді қатты сөкпейсіздер деп ойлаймын, қатты ешқандай ауыр нәрсе айтпайсыздар деп ойлаймын. Ол қонақты қазір көрсетемін. Екеуміз, Екеуміз, Ақерке екеуміз бүгін ше, жасы отырық ше деп қоясың ғой. Не істейміз бүгін? Екеуміз ба? Құдай қаласа, көп нәрсе істейміз деп қоясың ғой. Әзілдеп отырмын. Дана өзінің бывшийін күтіп отыр. Екі бывшийім да келе жатыр деп қоясың. Екеуінің біреуін ғана күтіп отырмын, оны айтпаймын ешкімге, это секрет, bitch. Қайсысын айт саған больше? Айтпаймын. Ұзыны ма, қысқасы ма? Айтпаймын. Нұрсұлтан ұнайды деп, көк көзін айтып, ялла десең. Әзілдеп отырмын. Жынды. Өзім Сол жігітім Дана бар, келіп тимеңдер. қалды. Иә, Дана келді, потом Ерасыл мен Аяна, короче, бәріміз отырмыз енді. Келетін тағы бір екі адамдар бар екен. Иә. Ақырын сөйлеп қойсаң, сенен кейін мен сөйлеген біртүрлі екен, иә, кішкене. Ма?